Сабалар Хайыр, бүгін Хрым Ижгалінің 658-й күні. Эфирде Заман, студияда Эльмаза Санчалышмақта. Керечь регионал Меджлис рейсін білдірген не көре бүгін саба. Руслан Ганиев ве Айрлен дюйліп кетті. Шындыке вақытта олар ақында да малюмат йоқ. Бізлер есе девам етеміз. Хрым... Крым мәселесі әлчілер ұғынды көтерілді меркезді меджлес елбасшылары онларнен әлчінен көріштілер. Эсас мевзу ижғал олынған ярымадада Крым татарларын ақлары бозылғанны ве халқ япылған басқа қында сөз өрсетілді. Деоккупация мевзусына да айры диққат айрылды. Тәфсил атлыджа Эльвина Сейдбулаеваның левқасында. Элчилер үчүн максус малымат белгісі азырланды. Масаларда милли барақларнен бирабир керекле висихалар. Онларнен элчи ве халқара тешкелет темсичилері салон хакрия. Ерлешкен сон оларға инсан ақлары бозлуғынен бағлы малымат харитасыны тақзим етелер. Онын азырланмасында белі мутихатсыслар, адлейджи, журналист ве оқу хоручылар чалышты. Мойлифлер бір сыра месалерні мақсус көстерелер. Работал единственный крымско-татарский телеканал в Крыму, АТР. Но после аннексии телеканал столкнулся со сложностями в работе. Начались обыски. Телеканал прекратил свою работу в Крыму из-за того, что ему не продлили лицензию, несмотря на то, что юристы несколько раз заполняли документы. Это новая форма геноцида, это гибридный геноцид, когда вам создаются такие условия, при которых вы не можете проживать на этой территории. В начале оккупации репрессиям подвергались проукраинские активисты, не из числа крымских татар. Позже мы видим, что системно взялись как раз-таки за коренное население Крыма. Мустафа Джемилев хатырлаханы кыбы Украинаның сабық президенті Виктор Янукович Русеге қачқан сон Хрым ишғалчилерінің имаесіне кечті. Шымды Хрымдаки Путин тарафындан өткерілген сиясетіні совет дәуірінден зияде мүшкіл олғанына білдірді. И в Крыму установлен режим, который намного хуже режима Януковича. Он хуже даже того советского тоталитарного режима, против которого крымские татары за элементарное право возвратиться на свою родину и восстановить свои гражданские национальные права боролись в течение многих десятилетий. Многочисленные обыски, аресты, похищения и убийства людей, произвольные депортации, принуждение к депортации. Из примерно 35 тысяч вынужденно покинувших территорию Крыма после оккупации, опять-таки, крымские татары. Халқара тешкелетларының векілері қошылмаған тағдырды вазе Дазия де кернінеші біле де межлес рейсі Рифа Чубаров. Говорити про те, що українська держава нічого не робить, це було б неправильно. Як і не можна говорити про те, що є дуже реальні системні кроки щодо повернення Криму. Якщо дуже чесно сказати, то такого плану на сьогодні, такого виписаного, відомого всім, немає і міжнародної спільноти. Є підходи до повернення Криму. Все йде, знаєте, от таким інтуїтивним таким шляхом. Це є недобре, бо це просто заохочує агресора. Межліс елбашылары емін, әлчілер ачықлаған меселелеріні өз девлет елбашылары оғынды сезлендірер. Бұй сеқырымны ижғайчілерден құрттаруына бір адым олыр. Эльвина Сидбулаева, Асан Эминов, Заман, АТР. Түркия Русия үшін яны санкцияларына азырлай. Санкциялар мұсафырхане бизнесіне, ағачының ішлемесіне, учеджеларын өгретілмесі вечешіт салалардаки дәвлет сымарылшыларына дарқала. Русия ве Түркия арасында зидиет ноябрь айында Сурия сынырында Түркия тарафындан Русиялі Су-24 учағы ұрылып түшілген сон башланды. Бұ бақаядан сон Русия Түркияге қаршы иқтисади санкциялар кірсетті. Русия дәвлеті иқтисади зонасында ер майының қазып чығармасы бойынша озының Таврида платформасыны тіклей. Бұны Украина дәвлет сыныр қызметінің матбуат кәтібі Олег Слободян білдірді. Ләкін сыныр қызметінде білдіргенлеріне көре, сөз дәвлет сынырының бозылуы ақында өрсетілмей. Ләкін бұ территорияның бір қысмы Украин иқтисади зонасына оларақ белгілене. Платформа ішчілері халқара деніз ақларының бозылуы ақында білелер. Ләкін сыныржыларының тәклифіне кімсе жетті.
Дева Планмай. Украина девлет сынер хызметнын гемесы шымды эршені незаретте тута. Ось гемесыны ой ерге Русия девлет сынеры да йолады. Энергокопор ишке түсірілді, бах ісе йохылды. Хыр мемориеті ярымадада февхоледе вазиятнын йох этілмесі бойынша регионал штабынын елбашчыларынын топлашып кечеріп оламады. Себеп, Кырым-Кубань энергокопорының екінші ағы ишке түсірілген вақытта аппаратура янып кетті. Хуванчыдан да янмады. Бөле шекілде Сергей Аксенов бұл вақияны изатлады. Сохахның эскі ады қалсын бойлеті клифынин Ахмезджитнің Турецка сохахының сакинлері шер депутатларына мұраджатта болындылар. Бұның эса себебі ола білежек майлеви масрафлар ве милетлер арамы насебетлерінің бұзылуы. Сакинлерінің бір сыра имзаларыны Иджра комитет депутатларындан бұрысы тағдым етті. Инсанлар шер шура топлашуына келіп, ой фікірні білдірмеге азырлар. Хатырлатамыз шер акимиеті Турецка сохағыны Түркенің ава бошлығыны бозған эляк олған Русиялі Су-24 учағының учаджысы Пешкова адына деніштірмеге істей. Ахмеджит меркезінде яны елық ярмалығы өз ішіні башлады. Ленин мейданында 50 тидарет ноқталары ерлештірілді. Лякин оларны чоғысы да қапалы. Сатлыққа чықарылған мақсулатлар чоғ дегел. Бұнен берабер мүштерелер сайысы да аз. Бұ ноқтада программамызны екенлейміз. Қайрылы хабарлер еле көрішмек үзіре. Сақлық не қалыңыз.